Сәбиді аяусыз ұрған әйелдің кім екен анықталды. Бірақ нәрестені бет алды сабап, жұртты шошытқан ана әлі ұсталған жоқ. Қазір ол жер-жерден іздестіріліп жатыр. Жантүршігерлік видео әлеуметтік желіде жуырда ғана таралған болатын. Дегенмен ол бірнеше ай бұрын түсірілген екен. Онда әйелдің бейгүна сәбиді бетінен тоқтаусыз ұрып жатқаны анық көрінеді. Ал нәресте шырылдап жылап жатыр. Бейне жазбаны 8 жасар қыз түсірген болуы мүмкін. Оны жеткіншектің өзі айтып берген көрінеді. Ал оқиға Алматыдағы Алтын Орда базарының маңайында болған деген болжам бар. Видео әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Біреулер тіпті оны монтаж, ал баланы қуыршақ деп ойлаған. Енді олай еместігі анықталып отыр. Интернетте баланы ұрып жатқан әйелдің бейнежазбасы жарияланған болатын. Осыған байланысты 11 қарашада ішкі істер органдары әйелдің тұлғасын анықтады. Аталған факт бойынша сол күні Алматы облыстық ішкі істер департаменті қылмыстық кодексінің 140-бабы 2-тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады.